ойдамыз, болмаса да ештеңе жасай алмаймыз. Шешімдері солай болды. Ал енді айттық, эфир басталған кезде дауыс беру басталған еді. Одан кейін дауыс беру аяқталды. Енді нәтижесін айтуға, марапаттауға дайынбыз. Ол үшін ортаға Ислам Бота сіздерді шақырам. Келіңіздер. Сол баға берген кезде, ұпай берген кезде ботасыз болмағансыз. Иә, бірақ YouTube-тан көрген шығарсыз, хабарлаған шығар достарыңыз. Екінші орынға жайғастыңыз деп. Иә, тағы да біз рахметімізді айтқымыз келеді. Марафонға қатысқан Венера, Самат, Анель, өнерлеріңізге көп-көп рахмет. Бірақ енді дауыс беру нәтижесі осындай. Біз өзіміз әділ қазылар алқасы болып Ислам мен Ботаны таңдаған болатынбыз. Және жеңімпазды біздің оқырмандарымыз, көрермендеріміз анықтады. Ашық түрде өтті біздің Инстаграмдағы парақшамызда. Сондықтан дәл қазір бізге экраннан көрсетсеңіздер, нәтижесі қалай болды екен? Экранға назар салыңыздар. Бір болайық дауысы. 81% біздің оқырман көрермендеріміз Исламға дауыс берді, және Ботаға 19%. Бота, қайда кеттіңіз? Ал осындай алтын микрофон, Ислам, сіздің құрметіңізге, кішігірім болса да, қабыл алыңыз. Қайда кеттіңіз? Қайда асығып бара жатсыздар? Бір ауыз сөз айтсаңыздар болады ғой. Бірінші енді өзіңіз айтыңыз. Тағы да Исламды құттықтап қояйық. Иә, Анна ханым, бір апта осындай бір қызықты өтті, бір кішкене бір байқауды, бір сезімдік. Баршаларыңызға рахмет айтамын. Барша көрермендерге де рахмет айтамын. Ботаны қайтер бірден шығып қалу ғой, ә? Барша көрермендерге де рахметімді айтамын. Ән айтқыңыз келіп тұр ма әлде? Иә. Көрермендерге баршасына рахмет айтамын, қолдау көрсеткен, барша қатысқан жаңағы қатысушыларға да, Венера, барлықтарының өнерлерің жақсы болды, негізі күшті болды, керемет болды, бір апта бір әдемі өтіп кеткендей болды. Бір болайық дауысына бір лайықты деп айтқан болсаңыздар, рахмет көп-көп. Тағы да құттықтаймыз, Бота. Бота андай ғой, бір өзі сондай бір ерекше бар ғой, өзі жаңағы балапаны сияқты бірдеңені басып қалу керек, бір көріп қалу керек, бір. Жоқ, жақсы ғой, біздің Бота деген жақсы қыз. Тағы да екінші орын алуымен құттықтап қояйық. Жаман нәтиже емес. Рахмет Анна ханым қолдауыңызға. Бізде алды екен айтып қалады, көзі бақырайып бадырақ деп ше. Тиісіп қалады әйтеуір бәрі. Көп-көп рахмет айтқым келіп тұр енді барша халыққа, өйткені біздің редакция ұжымына, Анна ханым сізге, біздің қатысушыларға ортаға шығып өнерлерімізді көрсеттік, паш етіп жатырық. Сонда бір керемет бір мүмкіндіктер беріп жатыр махаббаттан бөлек. Сондықтан Исламды құттықтағым келіп тұр, тағы да айтқым келеді, әнші балапан деп бізде. Енді маған қарағанда опыт көбірек қой деп айтқым келеді. Сондықтан дұрыс дауыс бердіңіздер, сіздерге көп-көп рахмет. Енді өнерімізді одан арман шындап сіздерге паш етіп көрсететін боламыз. Тағы да құттықтаймыз Ислам мен Ботаны. Орындарыңызға жайғаса қойыңыздар. Нәтижелеріміз осындай, жаман емес, өте жақсы. Неде болса енді барлық оқырмандар, көрермендер тек қана Исламға ғана емес, Бота өзіңізге де дауыс беріп жатыр. Алдында да бізде неше түрлі қызықтар, конкурс, байқаулар болды. Қазір біз редакциямен ақылдасып жатырық. Алдында естеріңізде болса мен айтқан болатынмын, кішігірім бір талант шоу ұйымдастырсақ деп. Енді қайталанып кетпес үшін бір қазір ерекше дүниелерді ойластырып жатырмыз. Расында да тек қана махаббат тақырыбында емес, сіздердің өнерлеріңізді ортаға шығарсақ неге көрсетпеске, бар өнер. Дәл солай бір кездері Венерада биін биледі, әнін салды. Енді махаббат кезек өзіңізде, махаббатқа кезек берейік, келіңіз. Ой, бәрі тек үйреніп алған, Маратты күтіп отырады, әуені қашан бітеді, сол кезде отырам деп. Венера бүйтіп қояды, ритмға салып. Мадишкаңыз қалай? Мадишка жақсы, жақсы шығар. Кофе ішкім келіп жүр, сондай ниеттемін, Құдай мені естіп қойдау, жігіт келді дедіңіз. Бірақ сіздің парақшаңызды қарасам, өзіңіз барсыз, басқа қатысушылар бар, ол жігітті көрмедім. Сол күні, Ана ханым,
сыртқа шығарып салған кезде, осы жерден, студиядан, бүгін кездесе аламыз ба дегенде, жарайды, көреміз, хабарласамыз деді. Сол күні кешке хабарласты, сенбі күні кездесу керек болғанбыз. Кездесу болды ма, болмады ма, өзінен сұрайық. Мади, келе қойыңыз. Сәлеметсіз бе, қалыңыз қалай? Жақсы, өзіңіз қалай? Шүкір, жақсы, аман есен, сізді көргенімізге қуаныштымыз. Мен тоже қуаныштым. Бағанадан бері мади мади деп айтып жатырмыз, өзіңіз келгеніңіз дұрыс болды. Сен бүгін күні кездесуіміз керек еді, бірақ кездеспедік дед. Басқа күні кездестіңіздер ма әлде? Жоқ, жоқ, мен біз вообще кездескен жоқпыз, получается, менде уақыт болған жоқ. То есть, мен бәрі кінә менен, получается. Мен, ну, косиканул, короче, мен. Қанша күн болды ғой кездесуге? Я хотел вообще, по идее, бүгін вообще встретиться, потом этот уже поздно было, по идее. Енді бізде өздеріңіз білесіздер, арнайы жоспарымыз бар, кім қашан ортаға шығу керек деген сияқты. Сіз енді қашан жұма күні келіп едіңіз? Мен жұма күні. Жұма күні келдіңіз. Жұма күні кешке уақыт болды. Сенбі күні 24 сағат. Жексенбі, оған қоса енді дүйсенбі таңертең кездесетін адамдар да бар. Қазір барлығы ашық, Құдайға шүкір, біздің қыз кофені жақсы көреді. Неге бармадыңыздар? Ну, я этот, в тот день у меня не получилось сол күні. Потом этот, я думал, ренжіп қалдым маған қатты, и не стал, короче, этот. Ну, угнетать бәрінше. Енді басқа уақыт таппадыңыз ба? Вообще, бүгін, по идее, бүгін, потом смотрю этот, бүгін уже эфирге получается, и біз уже поздно, да, уже кеш болды, да. Венера? Ана ханым, жұма күні маған сообщение жазған болатын, кішкене бір сөйлесу екеуміздің екі, мүлдем екі әлемде сияқтымыз, да? Қазір де косиканул деді ғой, ама эфирімізді жалғастырайық. Ортада Венера мен Мади, бірақ екеуі белгілі болғандай кездеспепті, не сұрарымызды да білмей жатырмыз, бірақ Ерасылдың сұрағы бар секілді. Ассаламу алейкум, әке, қош келдіңіз. Ассаламу алейкум. Бұл жерде айта кетмей отыр Венера ханымға. Венера ханым өзі андай аристократический сөздер жақсы көреді ғой. Өзіне ұнайтын адамдардан да кереметтей андай мақтап-мақтап, кішкене жамандайды ғой, мақтап шығарып жібереді. Ал өзіне ұнамайтын адамдарды жермен жексен қылып тастайды. Мына жерде деген Венера ханым, бір қатысушымыз бар еді, самсахана деген кезде, ой деп атылатынсыз. Бірақ алдында кездесуге шақырды, рыбалкаға бармадыңыз. Бір торговый центрға жүріп қайтамыз деді, онда жақпайды. Заманауи, сленг деп жатыр ғой жаңағы сөздері, нармуль, андай мынандай, 21-ші ғасырдың тілі, орысша сөздері. Мен негізі ойлағам, сізге келген кезде сіз де көбіне орысша сөйлейсіз, мәке де орысша сөйлейді, тілдеріңіз андай жақсы табысады деп. Бірақ маған нармуль деді, маған үйтті, бүйтті, ұнамады деп айтсыз. Білмеймін, мына жерде шыны керек сізде бір ниет жоқ па танысуға, жігітпен кездеспей тұрған соң, о, ертең қайтарып жіберемін, жақсы болды ғой. Осы бетіне басам да қайтарып жіберемін. Либо просто тұрмысқа шығуға ниет жоқ, отырайын, отырайын, жарайды сосын, болды ғой, не болыпты. Келеді, кетеді, келеді, кетеді. Алдында Ринат мырза келді, қазір мәке келіп жатыр, білмеймін. Анау былай жақпай қалады, мынау былай жақпай қалады, сонда сізге кім жағады? Жаңа қателеспесем, ана ханым Мариямға айтқан болатын сіз, Ерасыл. Сұлуфа мен Шыңғыс сіздерге қарсы сөйлегеннен кейін өзің атылып отырсың дегенде. Тура сол картинаны бір сағаттан кейін сіздің бойыңызда көріп отырмыз. Бұл сұрақты қоймайтын да едіңіз, егер де мен жаңа бір жай ғана уф дегені болмаса шығып кет дедіңіз. Сол кезде менің реакциям қандай болу керек? Сіз осы жерде бір ақсақал ретінде мені бір студиядан қуған кезде. Сол себепті маған олай қарсы сөйлеудің сұрағыңыз орынды, орынсыз емес, орынды. Және де түсінген жоқ болатынсыз. Мен айттым, жарайды кездесеміз дедім. Мади, айтыңыз өзіңіз, жарайды кездесеміз дедім. Уақытын белгіледім. Өзім жаздым түсте, өзім кешке хабарластым. Адам айтты, ну, кешір, мен кездесе алмайтын болдым деді. Хотя уақыт пен жер белгіленген болатын, Ерасыл. Менде ниет болды, мен бармаймын деген жоқпын. Мен барам дедім. Сол себепті ол жақта мені сөкпеуіңді сұраймын. Егер де нақты жаңағы бірінші сұраққа келетін болсақ, басқаларға басқаша айтасың, бұлай басқаша айтасың дегенде, иә, саған ешқашан кері пікір айтпағам. Себебі сен маған ұнайсың жігіт ретінде, адами қасиетің сенің, інім ретінде.
ретінде деп әрдайым сыйлайтын болатын. Осы күнге дейін ешқашан ауыр сөйлемегем. Сөйлейтін болсам, сен жұбыңа сөйлегем. Оны бір мен из пальца высасывать етіп отқан жоқпын проблеманы. Бар мәселені көтердім, бар мәселені айттым. Бар болғаны осы. Сулуфанға кішкене бір көтерімей бара жатсың ғой. Бізге келгенде коммерциялық проект деп тұрып айтасың да, Сулуфанға, у тебя аристократизм, сен негізі осындайсың деп. Возможно, мен личный мотивім қозып атыр. Я Сулуфан маған ұнайды, Шыңғыс ұнайды. Мүмкін сенің жұбың маған ұнамағандықтан сондай болған шығар. Білмеймін. Бірақ қай жерде объективность бар, жоқ, соны маған айтуға болады. Қаншалықты менің ой-пікірім объективный. Бірақ Ерасыл, менің бар ниетім болды. Саған деген ниетім тура және түзу. Білесің, әрдайым әкемді қалай айтам, сен сыйлайтыны жақсы көретін. Сол себепті бүгінгі қадамыңа жай ғана айтқан болатынмын. Ерасыл, менің көзіме шетке сенің олицетворениең жаңағы 41-ші жыл бір көршінің иті дегендей, өзің бір қателігіңді мойындамау, а жай ғана бір сырт бітіп через каскелен дейміз ғой, солай жүру барысында деп қабылдады мен. Сен басқаша емес. Сол себепті намысыңды былай қой да, тәкаппарлық болсын, басқаны былай қой да, Диана деп айтшы деген сондай бір үндеу ғана болды. Бар болғаны осы. Иә, айта кетейінші. Бұл жерде бағана біріншіден Шыңғыс пен Сулуфан Мариямға пікір айтты. Ол жерде сіз маған пікір айтқан жоқсыз, я бір ойыңызды айтсыз, я одан кейін Мариям оған атылды. Бірақ ортада отқан кезде мен бірінші сізге атылдым да, и маған қазір заимно атылу қажеті дым да жоқ. Просто былай, сіз өзіңіз кімге қалай айтқыңыз келеді, солай айтасыз. И я, мына жерде сіздің ойыңызша былай болу керек. Осы отырған 22 қатысушы бәрі тура сіздің ойыңыздағыдай сөйлеу керек, сіздің мнениеңізбен келісу керек. Сіз қалай өмірге деген көзқарасыңыз, біздікі де тура сондай болу керек. Бірақ өкінішке орай әр адам әртүрлі деген керек. Жақсы, уақыт шектеулі, бір-бірімізге қатты пікір айтпайық, қояйық. Ақыры Мади келіп отыр, енді кездесу болсын болмасын келді. Венера, енді өзіңіз шешім қабылдаңыз. Шешім, Ана ханым, бір нәрсе айтқым келеді. Мади, келгеніңізге рахмет. Таныстық осы жерден тоқтайды. Және де болашақ келетін ер азаматтар, менің бір тілегім, менің талаптарымды жақсылап оқып келсеңіз, жақсы болатын еді. Қаншалықты ниетім тура болса күйеуге шығуға, бірақ мен қыздық қасиетімді қалдырамын, мені шақыру керек кездесуге, маған хабарласу керек, және маған жақсы бір жерді айту керек дегендей. Рахмет. Жақсы, таныстық тоқтады. Ал құрметті қатысушылар, көрермендер, бүгінге осы. Біз сіздермен ертеңге дейін қоштасатын боламыз. Ертең бізде Алла қаласа үлкен тақырып. Шынармен біз байланысқа шықтық. Ол жауабын айтуға дайын. Видео байланыс арқылы ма, жоқ әлде ертең студияға келе ма, 14:30-да белгілі болады. Бізбен бірге болыңыздар. Аман сау болыңыздар. Hijack my mind, so for years are good. Can't get you by fantasy, I need you to be close. Cause you wanna follow, so give it back. In my bed, sleeping not, I cannot explain. Yeah.